Суретті альбом. Нұр-Сұлтан – Қазақстанның астанасы. Фотоальбом. Нур-Султан – столица Казахстана. Ақорда – Қазақстан Республикасы Президентінің резиденциясы. Ақорда – резиденция президента Республики Казахстан. Жаңа алаң – Новая площадь. Бейбітшілік және келісім сарайы – Дворец мира и согласия. Хан Шатыр – сауда ойын сауық кешені. Торгово развлекательный комплекс Хан Шатыр. Есіл өзенінің жағасы – набережная реки Есиль. Қазақстан Республикасы өнер университеті. Қазақ елі монументі. Университет искусств Республики Казахстан. Монумент Қазақ елі. Салтанат сарайы – Дворец торжеств. Астана қаласының теміржол вокзалы – железнодорожный вокзал города Астаны. Қазақстан орталық концерттік залы – Центральный концертный зал Казахстан. Астаналық цирк – столичный цирк. ҚазМұнайГаз ұлттық компаниясының ғимараты – офис национальной компании КазМунайГаз. Астана қаласының халықаралық әуежайы – международный аэропорт города Астаны. Бәйтерек монументі – монумент Байтерек. Қазақстан Республикасы Көлік және коммуникациялар министрлігі – Министерство транспорта и коммуникаций Республики Казахстан. Нұр Астана орталық мешіті – центральная мечеть Нур Астана. Ислам орталығы – исламский центр. Жаңа көпір – новый мост. Кенесары ханға ескерткіш – памятник хану Кенесары.